аға енді қамшыдан сіздің өтіп жатырмын өттім біраз соның нәтижесін тағы да бір айтып келіп тұр деген бір қызықты жағдайлар болып ватыр енді әрбір жанұя ол деген өзінше бір мемлекет қой иә yeah. сол жаңағы жанұямды мен дұрыс алмасам мен кімге ақыл айтуға айта алмаймын өйткені өзімнің семьямды дұрыс алмасам мен ы ә, бүкіл қазаққа не айтамын не жеткіземін сондықтан өзімнің ә, жанұямда болып жатқан оқиғаны айтып кеткім келіп тұр ол да жаңағы сіздің қамшыңыздан кейін байланысты мен бір ресторанға бардым ресторанға барғанда бір театр директорымен кездесіп бір пьесамды көрсетемін ба деген сондай бір ой болып сонда отырғанда кішкене тамақ жедім мхм mm -hmm. біраздан кейін жаңағы шығып кеттік енді біраз бір екі үш сағаттан кейін мен жаңағы есімді танып құлап қала жаздадым мхм еттім иә құстым өліп кете жаздадым сосын оны деген қойып жаңағы деген су ішіп тазарып бір екі үш бес алты күннен кейін ба қойды енді сосын әйелім жаңағы маған ұрысады қалай екен басқа жерден тамақ ішкен деген сияқты әңгіме айтады да mm -hmm. жақсы сөйтіп жүріп бір күні үйден жаңағы борыш пісірді мхм қарным ашып барып үйден борышын ұрып алдым үйден айналып түстім да әлі күнге шейіні үш күн болды тамақ жей алмай жүрмін енді айта кетейін иәд қызық енді дәрі береді жаңағы тоқтату үшін дәріні құсып тастаймын қара шаймен жаңағы печенемен жүрмін сосын әйеліме айтамын көке енді деген мен саған орамал әйелімді айтып кетейін иә әйелім көрдіңіз иә ресейден ресейдің қазағы орысша тәрбие алған әке шешесі интеллигент өмір бойы мұғалім болған жетпістен асса да орамалы жоқ басында өткен деген сол заманмен өмір сүрген м өмір бойы деген жаңағы завоч болып шыққан негізі зиялы қауым деп сол замандыкы сол әке шешесі сондай жақсы енді деген тәртіпті иманды деуге де болады өзінше бірақ орамал көрмеген сосын мен әйеліме айтамын ғой өкей сен тамақ пісіргенде ең болмаса орамалыңды киіп дәретпен тамақ пісірші көріп тұрсың ғой мен уланып қалдым деп әйелім психолог білесіз оқыттым да әлде де оқытып ватырмын оқимын десе оқытыпжатыр ты себе внушаешь деп шығады жаңағы енді қазақшаға мен үйретіп жүрмін ғой жайлап ты себе внушаешь внушение деп енді қалай енді деген енді арамызда деген түсінбеушілік болды енді қазір қоғамда да болып жатқан сондай жағдай ғой қазір иә Mm -hmm. сосын мен ойладым мен қалай енді мен не істеймін ренжіп екеуміз бір екі күн сөйлеспедік өзіме тамақ пісіріп тамақ жедім өзім жее жей алмаймын тамағын и yeah. yeah. өзіме пісіріп жедім балдарым жалып келіп менімен бірге тамақ ішеді жаңғы mm -hmm. <laughs> папа у тебя вкусный дейді ен mm -hmm. орысшалау енді қазақша аударып жүрмін й өзім білесіз енді қазір yeah. домбыраға үйретіп жатырмын қазақң нәсіліне кішене ұрмалап жүрмін сөйтіп жүріп енді қалай енді деген сосын кеше бардым да жаңағы не алдым білезік алдым mm -hmm. білезік жаңағы күміс біезк күміс білезік алдым үлкен үйге әкеліп міне саған подарок деп әкеліп бердім өйткені жаңаы білезік келгенде негатив қалады екен иә дұрыс сізде өзіңіз айттыңыз ғой бір сөзіңізде иә енді бұл енді мынандай осы жағдайда мен енді қазір неше жыл болды өттім ғой бірақ біз енді жынды атандық көп сосын амал жоқ мен енді осыны ораза ұстап жүрдім да үш төрт жылдап қатарынан әбден көз үйренген бір жерге қонаққа барса сіз оразасыз ғой деп ал енді тамақтың қазіргі қарап отырсаң енді жұрттың бәрі нет, қазы қарта қояды бірақ енді әйелдердің осындай қолдарының ластанған жалаңбас жүргеннен кейін неғылғаннан кейін онан шынында мына ақылдың жетел жетелігі қалыптасқан кезде улана бастайды яғни қазіргі бұл мына иммунитет деген осы психология сенде ақылдың жетелігі бар мысалы қазір осы бізді көріп отқан еркектер көрсін егерде тамақтан уланбайтын болсаң кез келген тамақ онда сен жетесің бәрі онда жете жоқ онда жете өзіне міне жете саған хабар берді бірақ оның жетең толықтық емес енді міне ол жетедкейін ә сығып тастаған сияқтыболды иә сол сол өйткені ол тазартып қанша ақ қуат кірді сендегі арамдарды шығарып тастады яғни иә сол демек демек сенің мына тегіңде бұл ғылым болған ғылым дәні болған сол жоғалмаған ал енді қазір кейбіреулер келеді оны жүз қанша күн үш айлап қамшылағано оны тегінде ғылым болмаса ол бәрі анаған жетпейді да анау жоқ қалыптаспайды екен да мен оны байқадым ол бәрі ғылымға байланысты екен сондықтан бұның бәріне бірдей мысалы қамшыдан өтіп осындай сен сияқты мынандай иммунитет пайда болады деген онда қиындау міне осы бол, бола бермейді көп соны қабылдамайды мына қазір аққу сұңқар керемет қасиет дегенің олардың өзінде жоқ өйткені онда тұқымдағы ана ғылымның дәні жоғалып кеткен енді оны іздейтін басқа тәсілдер бар бұған не айтуға болады міне қазір қазақ халқының қасіреті осында қазір мынақзі тырнағы бар ресторан болсын анау сасық иістермен тұрады да иіс деген не адамға қазір біз неге не тұмауратамыз мына иіс өзі суықтыққа айналады адамнан шыққаннан кейін иіс сол ол суық салқын ол ыстық болмайды сол суықтыққа айналады да суықтық адам қайтатан кееді мына қолтығын ашып жбереді не қылады оңай қолтықтың астына ееді кіреді сол өзі денеде өзінің орындарын алып алады қазір қан болып жол сосын өзіне өзін ақпарат жинайды ол суықтық қой суықтық бар нәрсені өзін тартады жинай береді анау черная дыра дейді ғой мы осындай мына орысша айтқан сондай ол суықтық қара Кара, суқ. Мысалы, қара суық мысалы қараға қарасаң суық тартып тұрады да ара суықт сосын қара өзіне жылу тартады не тұрады сондай сондай әйелдердің еркектің де ішінде аурудың негізі содан басталады иістен пайда болады иістен сосын өзіне жарық жинайды содан кейін әртүрлі жәндікке неге бейнеледі үстіе жаңағы рак ауру деген бәрі осы байланды бәрі ауыр қазақтың атамыз айтқан ауру бастан қарындастан деген осы енді қара әзір енді ә, сенің жағдайың мысалы мен өтіп кеткеннен мен үшін ол қиын емес бір не сияқты да олдан мен енді оңай өттім бірақ қазір енді болашақ келе жатыр енді қазір мен жағдайым айтсам тағы жұрт маған жек көріп қалады қазір мысалы енді сен осындай дәрежеде келін енді сақсын тақсын неысын сондай енді қарасаң өзі оттың баста берекет кіре бастайды балдарыңың да денсаулылығы түзеле бастайды егер соған жетсең де алла тағала соған жеткізсін басқа жерден тамақ іше алмайсың әйелде де өже махаббат мейірім пайда болады енді одан кейін сенің ана ұрығың да бел ұрықтарың да тазара бастайды тамақпен байланысты ғой еркектің сөйтіп ол әйелге қуат болып жаны көбейеді ұрық ен, қуат е қуат болып еніп о бұның бәрі осы мынау енді мемлекетте осындай да бірақ енді қазір айтқанда мысалы сол келінің қанша таза болған неығанмен де сенмен мен ол келіннің қолынан су ішемін де уланамын міне осындай өзінің деңгейлері бар да енді ол алдында ол қайда енді сен саналық дөңгерек сен қалайда көтерілуің керек ізденесің жетең толған сайын санаға есік ашылады санаға неған сайын сенен іздене ізене бересің енді бұл тек қана бұл тамақ жағы ғой мына сөздің өзі әсер береді ортаның өзінің сөйлеген сөздерін сонда мұхаммед пайғамбарымыз айтқан ей мұхамбед пайғамбар құран аяқ аяттары мазақтала бастаса сен ол жерде отырма тұрып кет деген көрдің ба сол анау тұрған саған неше түрлі сөзің өзі жаман әсер береді сен кіретіп тастайды бойыңды тіл дейді. барады сені сен отырған жерде дұрыс емес нәрселер айтылады дүниелек айтылады анау болады да құран мазақтала бастайды сен сол кезде соны тыңдап отыра берсең соның өзіненә әсер береді иманыңды не қыласың әзір етеді міне осындай осындай кете береді дас сосын бар осыдан барып не шығады шәкәрім атамыздың тау кезіп кеткен үйді тастап мен дейді қа, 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 кемпірім Сіз жоқ иә ғылымның мен үйден ажырап кеткен мында қарасам осыны айтып кету керек бұл жерде мен анау қазір осы кезде түсінемін да шында алла мені құтқарған екен деп өйткені келін білегін ашып жібереді орамал тартқан де білегін арты тамақ пісіреді пісір мен өзіме өзім өзім тамақ пісіремін бірақ ыыы ә, өзім тамақ пісіріп жүрдім де ол мен уланған жоқпын уланған жоқ ол енді әйтеуір сынақ болды не болды ә, балдар маған қарсы шықты қарсы шыққанда папа сіздің мына жолыңыз дұрыс емес деді ә, әйелім болса да енді не қылды енді бұндай жағдайда мен ана күнделікті енді қарай адам рухани биіктеген сайын рухтан қуат келе береді сен мысалы әйеліңе ескертесің ол тыңдамайды балаң ескертесің ол тыңдамайды яғни бұл махаббат жоқ екіүрді махаббат жоқ қарама қарсылық махаббат жойылғаннан кейін керісінше сен анау балдардың тағдырын қиындата береді екенсің оған мына нелер жазыла береді қарама қарсылықтар көрдің ба әкенің айтқанын істемеу әйелге күйеуінің айтқанын істемеу деген осының бәрі тағдырына жазыла береді ондай жағдайды міне біздің аталарымыз кетіп қалған себебіде онан сен тірі өлік болғаның дұрыс та сен тірісің бірақ сен олармен қатынасты үзу керек сол кезде ғана қайтадан махаббат жалғанады өйткені сен күнде ұрысып жатқан жоқсың ғой сен олар күнде ескертіп жатқан жоқсың ғой олар өзі ойына келгендін істеп жатыр бірақ әке бар күйеу күйеу әйел үшін күйеу бар міне біздің яссауи мен нені кестім мен әйелдің артын деп жердің астына кіріп кеткеннің өзінде де қазір осындай мына осыған енді қазақ халқының арасынан өзің сияқты азаматтар түбі келеді мен мені де түсінеді менің қатарым көбейеді да міне қазір мен әзір жалғызбын өйткені қанша еркектердің өзі әлі толықтүсн өйткені адам өзіне басына түспей сол өмірге кірмей сен онын ешқашанда түсіне алмайсың қазір абай шәкәрімге енді кіресің мінекей жете болды ма енді абай шәкәрімді тікелей оқып сен түсіне бастайсың абай шәкәрімнің өмірін түсіне бастайсың ар жағында яссауи де қашық емес көреміз енді құдай қаласа аға деген көбі сізге жаңағы ә, звондап ә, кейде сіздер деген қолыңыз тимей сонда маған жазып жібереді де соны тыңдап көрсек бір сауалдары бар да <глес> ватсап ашпағаннан кейін бағана сізге жібергенім ғой негізі мен енді бірнеше жылдан бері жаңа бойда қасиет бар деп жаңа маған ә, ем жаса деп сонымен ем жасап өз бетімше ем жасап неғылып жүрген ғой бірақ намазым толық бес уақыт намазымды оқып оразамды ұстап әйтеуір қолымнан келгенше ә, аллаға құлшылығымды жасап жүрмін енді мынау ә, осы жа, жақында кіші керуеннен мен тараздамын таразда әуле аралап осы аққу қыздармен кездестім да сол кісілер маған бі, о, осы уақытқа дейін мен білген емеспін оны жай әшейін ем жасап жүргенмін енді сол сол кісілердің айтуымен бірінші кіші керуеннен өтіп одан үлкен керуенді аралап келдік қырық бір аралап содан кейін әйтеуір бата алып ә, ем жасауға маған рұқсат деп мен қайтадан жайлап ем жасап жүрмін бірақ менің үм, жүрек ашылып жаңағы ә, ондай болмайватыр маңдай көз ашылу керек дейді мен тоқберген ағаның жаңағы ыыы ә, нелерін тыңдап жүрмін сұхбаттарын сіз сізден алғ неден ә, ютубтан да соларды тыңдасам жаңағ маңдай көз ашылу керек жүрек ашылу керек дейді соны мен білмеймін да қалай оны ашу керек не үшін менікі ашылмай жатыр соны білейін деген ғой ол кісімен хабарласа алмадым содан сізге жібергем түсінікті енді ондай сауалдар бізге көп келеді да қазіргі қазақ халқындағы мына қасіреттің өзі неден тұр біздің мына дін басшыларымыз зерттейтін философтарымыз жаңағы айтқан сіз айтып отырғой келін психолог деп психолог кәдімгі қарапайым тамақтың неге әсерін білмей отыр ғойібіге йнабілім иә сосын білімі білімі деген неге ол пәнге айналып кеткен пән дейді оны тек қана пәндік тұрғыда бар психология пәні бар сол сияқты мына ел билеушіміз халыққа ақыл айтаы осылардың бәрі қазір қазақтың ата дәстүрі зерттелмегеннен кейін қазір көрдіңіз ба бі, біздің мына дәстүрдің ішінде қайшылықтар пайда болды яғни біз бұрынғы ата дәстүріндегі емшілік қасиет басқа неше түрлі қасиет бұлардың бәрі біздің адамдықтың жоғарғы дәрежесіне жеткен әулиелік дәрежеменен тақуалықтармен орындалған нәрселер ғой енді соның қазір кез келгенді апарады да зиратқа апарады да сенде қасиет бар дейді жаңа айтып отыр айты, сол менің намазым бар құлшылығым бар дейді да енді соның қазір еге суретін көрсетсе сол мына сол толық мына киіммен жүре екен жүрмейді білектері ашық көбісінің емшін қолтыққа дейін жүрем жүремін деп тұрған ол өтірік мен өйткені сенбеймін бір өйткені онда ондай өйткені сенбейтін себебім мен енді қанша жылдан бері ол тәжірибеден өтіп келе жатыр ғой екіншіден егерде онда шынымен ондай жүретін болатын болса өйтіп ондайға алдануға жібермейді ейді да міне қателік неден тұр бұл жерде ол қазір ана алдауға түсіп қалып отыр алдауға түсіп қалып отыр жұрттың бұл айтқанда мына спидпен жұртты таратушы бар ол өзі алмайды. сол сияқты жын қуат деген қазір қазіргі жаты, көп ну, оның дәрежелері көп та қазір соны өзінің топтарын көбейтіп жатыр алады да сен қасиетсің дейді бұл жағдай қандай болды бұл өмірдің қазақтың тәжірибесінен өтті ана ағана деген болды зейнеп сөйтті қалқтың бәрін апарды бәрін күн қосын ә, иманды болсын мейлі ана ермек ә, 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 деген болды мына апарады да зиратқа сен қасиеттісің сен адам емдейсің дейді да қаншама адамдар сол қайда соларын, сол қайда солардың сол қаншама адамдардың тағдырына ана бұзды тағдырын үзді ана жұрттың қуатын алды өйткені оны неге біз қазір сол осы емшілік қасиеттерді қандай зиян болады қандай пайда болады оны қалай дайындау керек біз осының бәрін мектебін өткізіп оның кәдімгі одан қателіктерде жіберіп жұрттың қалай неған осынан өттік қой қазір бізде дайын білімі бар жазылып жатыр ол адам мынау бірінші әйел адам өзі шынымен айналықан емші өзінің баласына өзінің күйеуіне болу керек міне қуат қоса білу бірінші міне егерде өзінің күйеуіне баласына қуат қоса алмайтын болса онда таза қуат болмайды ол біреуге зиян болады сондықтан ол бой жете болу керек жеті өріс кейін маңдай көзі ашылу керек егерде же маңдайкөзі айттым маңдайкөз маңдай деген білмеймін десе оқандай ған? о маңдайің осыны интернеттен оқыса әлемнің бәрі ізденіп жатыр бұны не дейдінее не ол деген бұны кезінде сахр қала дейді путь мавледи дейді әртүрлі неында яғни біздің қосы қарамае қатар қосар өмір бар ол ақырет сол ақыретке мына құранда айтқан сендер жер мен көктің шекарасынан өтіңдер өте алмайсыңдар бірақ қуатпен өзіндер деген ол деген біз маңдай көзіміз маңдай тағдырымыз маңдай дейді пешенесін жазылған көремін дейді жазмыстан озымызса сол біз сол сол өзіміздің жасырын тағдырымыз ашылу керек маңдайға жазылған сол маңдайдан көз ашылады біз осыны тәжірибеден өткізіп жатырмыз сол арқылы мына туннель кротовый нара түнер арқылы ол анау қыс жолына жалғанады соның маған мың сарайдың есігін ашасың деген мың бірінші өзімнң Өзім тиісті сарай мінекей мың бір сарай сол мың бір сарайдың қазір белгілері ә, түсіп білмеймін қанша түскен, соған қазір жалғанып жатыр тарихтан хабар алып жатыр қазір тәж өтіп жатыр ғой сол арқылы сен өзің ыы тіптен ақырет болған ата аналарыңмен кездесесің солардың yeah, сен ақытында, ма yeah, yeah. зікір ақытында зікір уақытында осы маңдай көзінің жартылай ашылған қазіргі мына тарихаттың ғана, пірі болып жүрген құрбан әли мен сырттай тексеріп көрдім ел биліктің ішінде бірде біреуі жоқ бірақ маңдай көзі ашылуға лайықтылар көп екен қазір қазақ халқында бар тегінде бар өзін сақтап жүрген бірақ маңдай көз жаңағы өйткені маңдай көзді меңгеру үшін бас киіммен жүру керек не оның амалдар көп та енді сонан бәрін өту керек өзі енді сол маңдай көз ашылғаннан кейін барып адамда енді мынау біз қуат көзіне жалғанамыз енді қарап отыр енді егерде біз мынау тұрған нені телефонымызды қуат көзіне қосып оны қуаттандырып алдық соныменен біз жұмыс істейміз егерде ол кезде біз қайттан сол қуат көзіне ана не қылатын болсақ ол таусылғаннан кейін бітті ғой Үм. маңдай көз деген сондай да ана қуат көзіне жанның жалғануы маңдай көз ашылған кезде жан сол тылсымнан қуат алып тұрады маңдай көз арқылы емшілік барлық қасиетте сосын енді қарай мен дейді маңдай көзім ашылғанын білмеймін дейді мен емшілікпен айналысып жатырмын дейді сен оның ауруының түрін білмейтін болсаң әр саған айтып тұрмайтын болса оның қателігін оның несін білмейтін болсаң сен кімді емдейсің қарашы міне қазіргі кезде міне біздегі міне дұрыс емшілік қасиеттер бар ыы неге құранға жалғанған кез келген мысалы қазақ енді орыстарды тексерген жоқпыз енді москва жаққа шыққан жоқпыз а бұрын африкаға дейін шықтық кез келген адам қазір аты жөнімен сандық несіменен айтып береді қай жері ауырып тұрғанын егер де сенің сырқат белгіңді қатырса демек онда соған қарсы қуатты алла тағала береді деген сөз ал егер де сен оның ауруын түсінбейтін болсаң сенің қай жер ауырып тұрғанын білмейтін болсаң сен оны қалай емдейсің мінекей қазір ақымақтық біліпсін... yeah, білуің керек сен өзің қарайып қарай олып енді оның да екі түрі бар адамның өзінде тұрған ана ішкі дүниесінде тұрған қара мына жындық қуаттар болатын болса сол арқылы көреді ол оның ана жындық нелерін біледі Ана қуат алмастырады мен өз басым осыдан өттім мына белый м черный красный на бүкіл гипнозды зерттеп менде шынында сондай болды менде бір ақ нәрсе болды мына ол енді өзгермейтін атап бабақан мына сынықшылық біреуысал оған енді ешқандай ана қолмен сезесің да әйтеуір мына жері неғылып тұр мына шыққан екен мына жарылған екен деген сияқты ол енді қазаққа тән нәрсе ал енді қалған оның бауыр ағзасын ішкі ағзаларын көру үшін бірінші тазасын көру үшін маңдай көру керек ал енді қазіргілер бар ол мына өріс арқылы көру ол жындармен байланысты мысалы өріс арқылы біледі сенің бауырың ауырады екен не оң дейді да ана қара қуаттарды көледі да сөйтеді да ол қара қуатты ауыстырады бауырдан алады да бүйрекке қарай ауыстырып жібереді болды сосын айтады болды сен саған мен емдедім дейді сен бауырың тап таза болып шығады дейді қарасаң бауырың ауырмайды с аударып жүберді ана аурудың игесі ол көшіп жүгіріп жүреді ана сөйтеді да сөйтіп бір сен анау онан көрмейсің сен бір біраз уақыттардан кейін ана а бүйрегің ауыра бастайды Тағыз дейсің сосын сондай емшілерді осылай осылай ауыстыр, аналар бір біріне ауыстырып бере анаған барсаң сеннеоад кәдімгі өде білмейді о өздері білмейді оны сондықтан өздері осын не қазаққа бір жүйе қалыптасу керек мына бір мына емші деген қазір психология философия бүкіл дінде емші деген қандай қасиетті болу керек иә енді шипагер деген бар шипагер ол біліммен байланысты біліммен байланысты ол ана бүкіл шөптің ненің бәрін да қазір неғып жатқандар ба жаңағы Шип, шипагерлер ғой енді анау алтын ине салады не да олардың бәрі білімменен неқылады бірақ осылардың өзінде де қателік болады шипагер себебі неге ол енді себебі ана жерде тұрған басқа нәрселер болуы мүмкін ауыспалы сондықтан бұл жерде ең жоғарғы қазір қазақта бар мына құранға жалғанып ә, маңдай көз арқылы көріп ә, оны және бір адам емес екі үш адамнан тексертіп отыруға біз қазір құдайға шүкір қанша адамдар келіп жатыр бірде бір қателік болған жоқ міне өнді, бірде бір сыы осын ақақшылық осыны ақпақшылық дейді иә бірде бір қателік болған жоқ бірақ бұны енді енді бұл қазір мына ә, емшіліктің дейін, түрі бар үйрететін түрі бар оны ә, үйретпейтін түрі қонатын қазір қонатын дейді да бұл тектен текке қонады тегінде сенің емшілік қасиет бар ол саған қонды бірақ енді осы не істейді енді ібіліс осы аңып жүреді сол қасиетті енді анау жаман қуаттарды алмастыруға пайдаланады яғни келген адамды қазір осы ата жолында да болып жатыр келген мен сені тазарттым дейді да сипай сипайды да сенің анменс жақсы жинаған қуаттарыңды алып қалады ма оны келесіге береді саған басқа қуат береді мінекей сосын енді соны ана қуат алмасуға сен бір сол жүйеге кіріп алсаң сенді ана зомби дейді ғой сондай айналасың ананы керек етіп тұрасың да ол да бір шылым шеккен сияқты нәрсе ғой сен егер шылымды бір үйреніп алсаң сен соның зиян екенін біле тұра бірақ сен соны қайта қайта соны іздеп тұрасың ғой бұл да сондай шылым шеккен сияқты анау сасық иістерді ауыстыру ана ауыстырып отырады саған келді ма саған сасық иіс салып берді ма сен сонымен рахаттанып жүресіңнде уақытша сезім пайда болады сен ауруыңнан жазылып келдің біраз уақыттан кейін анаған тағы барасың бұл да соның бір түрі тартып тұрады тартып тұрады өзіңді тартып тұрады мінекей сосын олар сонан шыға алмайды енді олар бізге келсе көзінде несінде қорқыныш болады қамшы деген не деген не өйткені анау жағады ішіне сосын айтады да қорады ол енді, енді осының бәрі перлікпен пи -пи немен байланысты бұның бәрі енді білімі бар мен ата жолында жазып жатырмын бірақ енді ұғып жатқандар олтқан санаулы аз ғана бұны түсіндіріп бұны үшін не керек бұл жерде қазір біздің қоғамдағы мынау жоғарғы білімді ofosure, жоғарғы осы ел басқарушы мынау әсіресе мына тілші жазушы осыларда ізденіс жоқ ізденіс жоқ бұл себебі ал сенде енді тегінде болғаннан кейін амал жоқ қыспаққа түскеннен кейін іздендің Егерде де сенде ондай қыспақ болмаған кезде сен де ізденбейтін едің да міне көрдің ба сосын барып сен тегіге карьера қуып кететін карьермен жүре береедің де сосындай осындай карьера құрып жүргендердің бәріне ендіжет сегіз айдай уақыт қалды бәріне осындай қыспақ түседі суықтық кіреді суықтық кіргеннен кейін мына адамның іші ол қалтырататын адамды бір сондай бірге жамандыққа қылатын енді түк жамандық болмағанның өзінде де мына өмірдің мәні жоғалып кетеді да сенің мына карьерің сенің ақшаң сенің дүниең бәрі қызықтың бәрі жоғалып кетеді өйткені ішіңде суықтық бар да мін осындай қазаққа енді мандай көзді ашу үшін мына адамға не бұл бұл енді оның бәрі айтылып жатыр бұған енді ұзақ әңгіме де ол айтылып жатыр қаншама осыдан да бөлек анау бейнежазба таратып жатмыз таратып таратыватырмыз жазылып жатыр екінші сұрағым керейікші айболат тоқберген ағаның негізі ордасы астанада ма или алматыда ма ол кісіге мысалы ордасына баратын болсақ соны қай қалада екенін білгім келіп еді да енді ол осы жағынан қарағанда бізде қатаң талап бар осы астананың өзінде біз қазір астанамыз ба қызылордадаи иә қызылордада да, екі екіордамыз бар сол ба лайық адамдар қабылдауға не немен бұл жерде орда дегеніміз көкпен жермен жалғанып тұру керек мына жерде мінекей қазір пәтерге алып отырмыз бірақ қанша уақытта оныңөз шыдаймыз әйтеуір қаражатына бұл да белгісіз бұл жерде көкпен жермен жалғанып тұр яғни барлық нәрсе құдайдың ғана қуатымен болады да құдайдың осы қуаты сәулесі нұр түспейтін жерде ол ем жасауға болмайды сондықтан енді бұндай құдайдың нұр түсетін жерлерді ол сақталмаса кез келген адамды қабылдауға болмайды сондықтан біз айтамыз келетін адамдарға сен бізге келмейсің әуелі ана телефонмен аты жөніңді жаз біз саған әруақ не айтады әруақ қандай әуелі дайын дайындаймызсырқат белгісін қоямыз дайындаймыз мына кей уақыттарда осындай жағдай бол біз енді аядық жарайды келе салшын ештеңе етпейсіз деп етпе, осы жерге келіп мәсі киіп осы жерге келіп орамалын түзеп сосын осы керемет болып кеткендер болды ана іштегі іштег шығады ғой енді қанша дегенмен қамшы ақ қуат кіргеннен кейін нұр әйтеуір осы жерде та, таза тамақ береміз сол бір жеті он күннің ішінде қап қара болып кетеді да мына жерден аппақ болып шығады да рахаттанып кетеді бірақ анау ә, абай атамыз айтқан үш төрт жылғы әдетің өмір бойы жендетің деген сенің өзіңнен шыққан көлеңкең жаман иістерің жалаңаш жүрген көлең ол сенің жендетің ол саған қайтадан шабуылдайды сосын ол барады да иә сорады да күдіккіреді не кіреді да кіріп алады да ананың so, бәрін жойып жібереді онан да жаман жағдайға түседі міне осындайлар болады қыспақ сосын енді одан кейін бұнан енді өтіп бұндайдан төзіп шыдап қайтадан екіншіге келіп жатқандар бар оларға неге енді енді анау сол жақтағы тағдыр бар ақыреттік өмірін бұрынғы жанынан келген сол тағдырдан кейін күнәлары келіп шабуыл жасаған кезде оның бәрін қоя қояды да баяы дұрысы қозғамаға деп сосын көбін айтамыз айналайын сен шыныменен мына тақуалықты әрі қарай жетілдіруге неге құлқың жоқ болса мүмкіндігің жоқ болса қышымаған жерді қасымаған дұрыс міне ол өз уақыты өйткені ә, қазіргі біздің деңгей жылмайтын Жолмай, болсаңыз керегі жоқ сондықтан енді халыққа иә керек жоқ, ені, қалққа, yeah, керек жоқ. Қы, бізге біздің қазіргі халыққа бұл қылп қызмет жалпы халыққа бірдей ол жарамайды мінекей әрбір адамғаәр әр, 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 әр тіптен мына қазір бізге келуге мына отырған мешіттегі имамдардың өзі жарамайды имамдардың өзі жарамайды өйткені өзінің дайындығы бар имамдардың өзі қарай болса жалаңбас жүреді не жүреді солардың өзі жарамайды анау отырған ғалым қайрат жолы жолбай ған жалаңбас жүреді осылардың бәрі бізге келуге жарамайды өйткені біз қырық күн әуелі ана бас киім тастамау керек соған уәде беру керек оны әр әруақыт бақылап тұрады соның бәрін ана қателіктерін түзеу керек мінекей Сонымен ғана біз қабылдаймыз біздің қабылдайтынымыз біз тек қана бір тек ауру емес бұл ар жағында шындап айтқанда қасиеттін маңдай өзді ашуы біздің жұмысымызды әрі қарай жалғастыратын біздің шәкірттерді дайындау біздің мақсатымыз бізге халыққа қызмет жасайтын бізге жаңада өзінің басындағы неіне олардың бәрі бұл жерден оны ұстай алмайды ол дәрежеге жете алмайды сондықтан дұрысы қышмаған жерді қасмаған дұрыс өзіне қиындық келтірген келтіргемеген дұрыс деймін да егерде алып жүре алмайтын болса иә алып жүре алмайтын болса жақсы үшінші айболат сосын тоқберген ағаның кітаптарын қайдан алуға болады соны да айтасыз ба енді кітап туралы кезінде төрт кітап шығарып көрдік ол қудаланды таөте кітап шығару деген өте қиын екен қаражат былай қарыз алып көрдік оның қарыздан шығындан көрді яғни мен енді ол кітап кімдер айналыс біз бизнесмен айналыспаймыз мүмкін болса былай тегін де болмаса тек мына жеңіл бағамен халыққа таратылса деймін, бірақ ол мақсатын орындалмады оған демеуші жоқ соны әйтеуір құдайға шүкір мына елбасының рұқсатыменен кезінде сайтты аштық елбасы рұқсат берді мына қудаламасын деген оны аруақтар айтып тұр ғой бізде хабар соқтан айтпайды ғой айтпайды ғой бірақ сауысқанның несімен келеді да қауырсынымен бізге жетеді сол сауысқан қауырсынмен елбасы соған рұқсат тиіспеңдер деп сонан кейін қарасам шынында бізді тиістірмей жүрген сол елбасы ғой деймін иә елбасы өйткені деген қазір біздер заң бойынша бізді жауып тастауға енді елбасы бұл жағынан ашық былай неқылмағанмен де шында ата жолын ол енді мақұлдап отыр бірақ толық неқылуға баты меңгере алмайатыр өзі меңгере өйткені ата жолын зерттесін деп бұрынғы ана жазушылар одағының басын ол сол неге парламентке алып келді алдыңғы жазушылар осының алдында соны алып келді оразалинді оразалинге айтты осы ата жолын зерттеп сен жазушылардың бірақ оны түк те шығарған жоқ қайта оның өзі лағып кетті әр нәрсені айтып күн біздің жазушылар қоғамының өзі ылғи қубастар ғой жалаңбастар атын өзгертіп алғандар сондықтан қазір бұл жерде бұны зерттеп неғылатын қазір қоғам жоқ оны мынау қазіргі дәулетті осындай бір ә, елдің бір несін ойлап жүргендер бар бірақ олардың мына ата жолына ақыл жетпейді енді соны ақыл жетіп жүргендер бар шынымен іштей сезетін соны бірақ оларды сыртынан ана ә, көк тұрналар бағып жүр кініблар яғни yani, оларды өйткені ата заң ата жолдың сотталған деп тырп еткізбейді да ол не қылатын болса оның артынан ши жүгірі кез келген уақытта біз жауып тастады иә сондықтан сондықтан енді қазір бірақ үмітіміз осы біз мына орыстың мына fеceбooк арқылы таратып жатырмыз не көбейіп келе жатыр сосын сайтымыз сайтты мынау бабалар жалған ізбенен деп соның үстіне тоқберген байтасын блог деген бар сол 17 кітап, он жеті кітап оны бөлектеп енді қазір қайта жасақтап жатырмыз елге yani, тиімді сайтқа кіруге болады болады сайтта бәрі бар жазып қоярмыз сайтқа кіріп ата жол болады бәрін ата жол сайттан телефонмен оқылатын қылып соны соған әйтеуір қазір әйтеуір мынау ерлан бар басқа бар азаматтар көмектесіп жатыр құдайға шүіраға біраз әңгіме айттық енді қорытынды сөз айтып жіберсеңіз енді қорытынды сөз бұл енді бір айналып келгенде қазір қазақтың енді бүгінгі таңда осыдан бір он жыл 15 бес жылға қарағанда құдайға шүкір енді көзі ашылып келе жатыр көп нәрсені өзі түсініп келе жатыр ы соған байланысты қарама қайшылықтар да көбйіп жатыр бірақ енді осының бәрін кімнен көріп жатырмыз енді бір бірімізден көретін заман келе жатыр да ертең осындай біздің рухани азғындағанымыз біздің осындай дәрежеге жеткеніміз заман түзеледі біз алтын ғасырға қарай аяқ басатын ел боламыз бірақ сол кезде біздің жоғалтқанымызды қайттан жоқтайтын уақыт келеді баяғыда аштық кезінде пәлен миллион соның бәрі орыстан деп көрген сияқты осы осы, осы нәрсе қайттан қайталанды да біз осыны енді бір бірімізден көреміз да анаған айболат кінәлі болды анаған назарбаев кінәлі болды деп бірақ осындай жағдай болмас үшін осы бастан біз мына қателігімізді түзеуге яғни бар нәрсенің махаббатпен бір бірімізге деген бірлікпен сүйіспеншілікпенен қателеспейтін бол бас болмайды жалынбайтын бас болмайды сүрінбейтін тұяқ болмайды бәріміз де қателесеміз бәріміз де пендеміз біреуіміз әйтеуір сондықтан енді қазір жағдайда біз бір бірімізді түсінуге сөзді ұғынуға қазағымыздың бұрын ата бабамыз қааған мирас нақылдарын енді мейлі сол жаман емес мына әйтеуір масхабшы болсын басқа болсын болсын бәрі өзіміз қазағымыз осыларды біз енді бір бірімізді түсінуге тырысайық ағайын бірлікке болайық барлық нәрсені енді тәубе дегеннің өзі кешіре білу бір бірімізді кешіріп кешірдік бәрін деп қайттан осы бір жаңадан бір тағдырымызды кітабымызды ашып осы біздің ата дәстүрімізді қайтадан өзі жаңғыртып бір үлкен бір әлемге бір үлгі болатын елге айналсақ жақсы ағайын енді деген бір бірімізге жау болмай бір бірімізді түсініп кешірімді болайық әмин you mm -hmm.